Я бүгінден бастап ашылды бутигіміз. Рахмет. Бүгінден бастап сауда істеп атырық. Адамдар келіп гүлдер алып атыр. Үйде жатып төрт қабырғаны күнелткендер енді көшеге шығып жұмыстарын жалғастырып жатыр. Шымкент қалалық штабтың шешімімен 1 мамырдан бастап тұрғындар үшін маңызды бірнеше нысанның жұмысы жанданған болатын. Ал 4 мамырдан бастап жұмысын жалғастыратын нысандардың саны артты. Севара Нұрабаева карантинде үйде жатып зеріккенін айтуда. Ол бірқатар кәсіпкерлік нысандардың ашылғанына қуанады. Енді тұрмысқа керек затты алысқа бармай-ақ үй жанында орналасқан дүкеннен алатын болдым дейді. Я рада, что где-то открыли уже. Мен бір қатар кәсіпкерлік нысандардың ашылғанына қуаныштымын. Барлық жер жабылғаннан кейін адамдар зерге бастады. Бөлі башқаны жақсы. Шұлық сатып алу үшін қалан арлап кететін едім. Енді міне бутиктер ашылып жақсы болып жатыр. Бұл жерлерде бағасы да арзандау басқаларға қарағанда. Ешқандай байбаланға салу жоқ. Жұрттың барлығы сабырлық танытып жатыр. Әркім өзіне керек затын сатып алуда. Тек санитарлық нормаларды сақтаса болды. Ешқандай қорқыныш жоқ. Мамырдың 4-нен бастап қалада киім дүкендері, гүл сататын арнайы орындар, көлік жөндеу мен автожуу орталықтары жұмысын бастап кетті. Ал қала тұрғындарының басымы шаштараздың ашылуын көп деп күтіпті. Енді қай шебердің алдына барсаңыз да, алдын ала жазылып кезек күтіп отырғандарды байқауға болады. Заявка жібердік. Акимет заявкамызды қабылдап, санитарны Нелі условиялы сабылдет етіп, дезинфекциялар, бәрді хлоркалар мен, бір записпен адам қабылдап атырмыз. Нешесінен бастап жұмыстар? Бірінен бастап. Адамдардың келуі қалай қазір болады? Қалай жақсы осы звонда бәрі өзі клиенттер біліп, түсініп атыр қазір карантин қандай болып жатқанын. Сол жақсы адамдар қазір түсініп, бір-бірден келіп атыр міне. Мұндай кәсіпкерлік нысандарға келушілер саны бір уақытта 5 адамнан аспауы және отыратын орындықтардың қашықтығы кем дегенде 2 метр болуы қажет. Оны арнайы мамандар өз бақылауында ұстамақ. Әр кәсіпкер мынау оның міндетінде оның значит жұмыс орындағы жұмыскерлерін және өзінің клиенттерін денсаулығын сақтау болып табылады бірінші ретте. Ол үшін не жасау керек? Ашылғаннан бастап осы әр объектіге санитарлық эпидемиологиялық арнайы санитар қағидалар бар. Сол санитар қағидаларды қатаң түрде сақтау керек. Одан басқа жаңағы осы қаламызда қабылданған санитарлық карантиндік талаптарды сақтау керек. Оларға не кіреді? Мысалы, алдында біраз болды айтып жүрміз, неше уақыт ол дезинфекциялық жаңа кілемшелердің болуы, санитайзерлердің болуы. Және де енді қазір біз көп объектілерге рұқсат беріп жатырмыз. Ол жерде жаңа объектінің ішінде 5 адамнан көп адам жаңа жиналуға орын бермеу керек. Басқа да айтатын болса, жаңа спецодеждасы бар, бетперделері бар. Сол жағдайлардың бәрін қатаң ұстану керек. Айта өтейік, тұрғындар үшін жұмысын жалғастыратын нысандар 1 мамырдан бастап қызметін жалғастырып жатыр. Соның әсері болса керек, көшеде тұрғындардың аяқ алысы біршама артқан. Нұрлан Пайызов, Нұрланбек Саитов, Нар-Ньюс.